Ресми деректер бойынша өңірде 700-ден астам үкіметтік емес ұйым бар. Олардың біраз бөлігі спорттық бағытта. Енді бір қатары мүмкіндігі шектеулі адамдармен жұмыс істейді. Ғылым мен білім, жастар ісі және қайырымдылықпен айналысатын ұйымдардың әрқайсысының үлесі 7%-тей. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары өңірдің азаматтық секторының дамуындағы негізгі үрдістер мен сипаттамаларға қысқаша тоқталып өтті. Сегодня, несомненно, неправительственные организации. Бүгінде үкіметтік емес ұйымдар әлеуметтік, экологиялық, құқықтық және басқа да салалардағы маңызды мәселелерді шешу бағытында бірқатар жұмыстар атқарып жатқаны сөзсіз. Азаматтық қоғам секторы өзекті мәселелер шешуге айрықша ықпал етеді. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында Қазақстан үкіметтік емес секторды қалыптастыру мен дамытуда белгілі бір тәжірибе жинақтағанын мақтанышпен айта аламыз. Мәселен, заңнамалық база құрылды. Үкіметтік емес ұйымдар мен мемлекеттік органдардың өзара іс-қимыл тетігі жолға қойылды. Жыл сайын мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс жобалары іске асырылып отыр. Бүгінде тапсырыс құны жобалар спектрімен саны бірнеше есеге өсті. Егер 2006 жылы мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс құны небәрі 7 миллион теңгені құраса, биыл бұл бағытқа шамамен 400 миллион теңгені бағыттау көзделген. Кездесу барысында мемлекет басшысының ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5-ші отырысында қатап айтқан тапсырмасының өзекті екені аталып өтілді. Сондай-ақ тұрмыстық зорлық-зомбылықты жою проблемасы да назардан тыс қалмады. Жиын соңында партия басшылығы көктемнің алғашқы күндеріндегі мерекелерге орай үкіметтік емес ұйымдардың мүшелеріне бірлесіп атқарған жұмыстары үшін алғыс білдіріп арнайы сыйлықтар тарту етті. Тілек Қайыржан, Дархан Мұжбаев, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат.